Ассаламу алейкум, қазақ елі. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Хабар арнасының эфирінде жаңа күн бағдарламасы. Бүгін көретіндеріңіз. Үй болмай, күй болмайды деген бұрынғылар. Баспана мәселесі бұл күнде кімді болса да бейжай қалдырмайды. Мемлекет тарапынан көмек алып, баспаналы болған жанұялар қаншама. Солардың бірі Бақытжан әулеті жайында сәлден кейін баяндаймыз. Арна қосылы болсын. Қылғаламынан жүрек құлын шертіп шыққан Шаттық Батамның әр картинасы сырға толы табиғатпен үндес. Суретшінің шығармашылығы және туындыларымен аздаға минуттардан кейін танысатын боласыздар. Ұйқыдан тұрған адам 2-3 сағат бойы ұйқылаяу күйде жүріп жұмыс істеуге ынтасы болмайды. Ал жаттығу жасасаңыз ұйқыңыз ашылып, жұмыс өнімділігі арта түседі екен. Ендеше дәл қазір бізбен бірге таңғы жаттығу жасаңыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Күндеріңізді таңғы жаттығудан бастаңыздар. Ендеше біз бастаймыз. Алғашқы жаттығуымыз аяқ бұлшық еттеріне арналады. Ал бастайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Алғашқы жаттығуымыз аяқталды. Екінші жаттығуымыз да аяқ бұлшық еттеріне арналады. 2, 3, 4, 5. Екінші жаттығуымыз аяқталды. Үшінші жаттығуымыз қол және аяқ бұлшық еттеріне арналады. Ал ендеше бастайық. 1, 2, 3, 4, 5. Соңғы жаттығуымыз аяқталды. Спортпен шұғылдануды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, достар. Каспий жағалауы қыста аққулардың мекеніне айналады. Я, оның раз дүние жүзі бойынша аққудың 150 түрі кездеседі екен. Ал Қазақстанда 2 түрі тіршілік етеді. Каспийді мекен еткен аққулар жайлы бейне материал дайындадық. Назар аударайық. Маңғыстау өңірі өткен ғасырдың 70-ші жылдарынан бері құс падишасының қыстап кететін тұрақты мекені. Алғашында Қаракөл қорығына 30 мыңдай аққу ұшып келген. Кейіннен азық іздеп киелі құстар Ақтауға ағыла бастайды. Содан бері аққу Ақтау қаласының басты нышанына айналғандай. Бұл бір ерекше жаратылысқа көз тастап тұрып, сұлулығына таңдай қақпау мүмкін емес. Аққу ұшып келді дегенде еститін Ақтау халқы Каспий теңізіне ағылады. Құс падишасын жемдеп, олардың тербелісін бақылайды. Аққу адал, пәк махаббат белгісі. Аққулардың бір-біріне елгенде жүрек пішінін жасайтыны табиғаттың ғаламат шеберлігі. Аққуларды жырға қосқан ақындар мен әнге қосқан сазгерлер де баршылық, тіпті құсатымен аталатын күйлер де бар. Мысалға даңқты күйші сазгер Нұрғиса Тілендиевтің аққу күйі Қыз Жібек фильмінде қазды көлге қондырған осы күйдің құдіреті болса керек. Аққу өте қасиетті құс, киелі құс. Киелі ұғымды білдіреді, махаббаттың, әдеміліктің символы ретінде санаған. Мысалы айтсақ, Сәкен Сейфуллиннің аққудың айырылысуы, Мұқағали Мақатаевтың аққулар ұйықтағанда, көптеген ақын жазушылардың әндері, жырлар жазылған. Және де қазақ әдебиетінде аққу жайлы мақал мәтелдер, теңеулер, дастан, аңыз әңгімелер де өте көп кездеседі. Ақындар аққу арқылы арулардың келбетін, сұлулығын сипаттаған. Аққу әдемі құс болғандықтан махаббаттың, әдеміліктің символы ретінде санаған деп ойлаймын. Расымен де сүйгенін аққуға теңемеген ақынды табу қиын. Адам жанындағы шырақтың бәрін қозғап өтетін сұлулық сүйсіндірмей қойсын ба? Шығармашылық адам үшін құстар шабыт беретін, шабыт қосатын тіршілік иелері екені сөзсіз. Мәселен, ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың «Аққулар ұйықтағанда» поэмасында ел наным сенімін қастерлеу, сұлулық үндестігін жыр еткен.
Акулар аңыз көп қой, олар жайлы көзіңмен көргеніңдей бола алмайды. Тек қана тыныштықта ұйықтайды олар, шошыса екінші рет оралмайды. Орнында екен жетім көлі жоғалмапты, ортаймапты, немесе тала алмапты. Жағалауын жауыпты жасыл жалбыз, қасиетті акулар оралмапты. Сәкен Сейфуллин Ақан серінің көк жендеті жайлы әңгімені саралай келе, қазақ халқының аққу құсын барынша қасиетті санайтына тоқталған. Сондай қазақтың көрнекті ақыны Есенғали Раушановтың «Құстар біздің досымыз» атты кітабы бар. Сол кітапта ақын сұңқылдағы аққу жыл санап жоғалып баратынын алға тартқан. Расымен, бүгінгі таңда аққу құсының азайып бара жатқаны туралы әңгіме жиі қозғалады. Жалғыз аққу емес, көптеген қанатты періштелердің бүгінгі жайы барлығында толғандырады. Сымбат Ғалымбекұлы, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Таңғы астында уақыты келді. Яғни дәл қазір дәмді де тойымды тағам әзірлейміз. Ал бұл істе бізге Ілияс көмекші болады. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Бүгін таңғы асқа не дайындаймыз? Бүгін таңғы асқа өте ерекше тамақ дайындаймыз. Бізге керегі екі жұмыртқа, қант ұнтағы, бал, мюсли, багет наны, апельсин, күнбағыс майы, өзіміздің кәдімгі сүт және де ванилин. Тамаша. Енді таңғы асқа біз не дайындаймыз? Таңғы асқа біз багеттен жасалған бутерброд сияқты ыстық дәмді тағам дайындаймыз. Сізге бал бар, апельсині бар. Бүгінгі таңғы асымыз шынымен де тәтті болмақ, дәмді болмақ. Багетті мен 4-5 бөлікке бөлсеңіз болады. Бөлсем? Иә. Дәл өзі. Ілияс, мен апельсинді біз не біз оны безендіруге қолданамыз. Сол себепті өзіңіздің қиялыңызға салып, әдемілеп кессеңіз болады. Ал біз жұмыртқаны, нанды, багетті осыған жасау үшін жұмыртқамызды дайындап аламыз. Бұл багетті біз қуырамыз ба? Иә. Тапада қуырып, бетінен жеміс-жидектер қолдануға болады әрине бұған. Расымен де бүгінгі таңғы асымыз ерекше болмақ, өйткені жұмыртқасы бар, балы бар, апельсині бар. Қандай болатын мен әлі көз алдыма елестете алмай жатырмын. Ас адамның арқауы демекші, мамандардың айтуы бойынша таңғы ас бізге керекті өз күш-қуатын беріп, біздің жаңа күнге дайындайды. Сол себепті таңғы астан бас тарту ол мысалы таңғы астан бас тартқан, иә, үлкен қателік болады. Себебі таңғы астан бас тартқан адам ол күні бойы ұйқысы келіп шаршап жүреді. Шынымен де таңғы ас пайдалы, тойымды, бірақ аса қатты майлы, қуырылған болмау керек, иә. Құрамында дәрумені көп болу керек. Біз жұмыртқаға ванилинді қостық, дәм шығару үшін бұны. Жұмыртқамыз яғни тәтті болмақ. Иә. Себебі біз жеміс-жидектермен бұны қолдануға болады. Және де сүтті қосамыз. Сүтті біз не себепті қостық? Біздің неге нанымызға жақсы сіңіру үшін өзін. Жақсы. Ілияс, бір қарап жүрсеңіз. Аха, болады әрі. Жақсы. Төрт. Төртке бөлдім. Төрт бөлікке бөлсек. Енді табамызды қыздырамыз ғой. Қыздырсақ. Тұрайтын ештеңе жоқ. Басқа? Басқа жоқ. Енді майды құямыз. Күнбағыс майын құямыз. Жұмыртқаға мынау нанды малып аламыз ғой. Екі жағынан, иә? Әрине. Елдар апельсинді бір әдемі етіп турап жатыр. Не себепті? Безендіреміз ғой. Безендіруге қиялы өте мұқты сияқты. Әр бағдарлама сайын мен таңғалам Елдардың шеберлігіне. Шын көңілмен, шын махаббатпен, әдемілеп, турайды. Иә? Барынша. Барынша. Мен болса бұлай тура алмас едім. Әрине. Әркімнің өз әр нәрсеге икемі болады. Шанышқы берейін. Аха, шанышқымен алып берсек. Екеуімен, аха. Біраз тұру керек, себебі өзіне сіңдіріп алу керек. Негізі багет жұмсақ болғаннан кейін тез сіңіріп алатын сияқты. Өзіне жақсы сіңіреді. Ал от дұрыс қой, ә? Отты, иә, сәл ұсақ та болады. Қосамыз ба? Аха, сәлірек қосып жіберіңіз.
екіншісін қосу керек еді. Қаттыраған. Және де таңғы асты дұрыс тамақтану бұл өзіміздің дене бітіміздің сұлу болуына, шымыр болуына өте үлкен көмегін береді. Себебі таңғы аста көп дәрумендер болады. Өзіміздің қан айналымға да көмектеседі, себебі ең алғашқы ас болғандықтан. Ұстағышты алдыңыз ба? Ұстағышпен. Енді бізге керегі 1-2 минут. Өзінің бір алтын түстес түске кішкене қызарса болды, кішкене қызарса, әрине, аудара берсек те болады. Негізі багетті мен осылай ақ жей беретін ем. Мен бүгін таңғасыз келдім жұмысқа. Қаз осы таңғасын дәрін татамыз. Міне өте әдемі керемет қып кесілді бізге. Мен толығымен кескен жоқ, мен оның барлығын... Енді Ильяс енді өзінің фантазиясын қосады. Өте әдемі. Қазір. Менің ойымша біздің жұмыртқам, яғни багетіміз қуырылып болды, өшіре берсен болады ғой. Ақырын өшіресеңіз астын. Ал енді тәрелкемізге жайғастырамыз. Міне, өте әдемі табетті ашатын. Енді бұны ақырындап білемелеп қойсақ та болады. Бұны әркімге әрқалай бутерброд қып та атасаңыз да болады. Брускет етіп берсек те болады үстінен, е? Атауы әртүрлі болады, е. Ал енді безендіруге көшсек, мюсли, бұл жерде таң қорай қосылған мюсли жаңғағы бұл бізде. Енді таңғасқа тәтті көпсі жақсы көреді деп ойлаймын. Сол себепті... Бірақ Ильяс, жұмыртқа арласып қуырылған багеттің үстіне бау жағып жатқаныңыз кішкене... Ванилин қостық бұған. Сол себепті бұл қазір сіз дәмін көргенен кейін... Бұл таңғасымыз бір десерт болып тұр ғой. Бұл ойыңыздан бас тартасыз. Жоқ, негізі бау, қандай түрі болса да қалай жесеңді... Иә, немен жесеңді... Ет, өз басым, мысалы, соңғы кездері салат неше түрлері пайда болды ғой. Алмасы бар, қияры бар, барлығын арластыратын. Мен ондай... Қазір заман... Иә. Баяғыда... Ондай байланысқа қатты... Баяғыда француз салаты деген барады ғой. Иә. Әдемі кесілген өзіміздің апельсинімізді. Апельсиніміз қызыл екен. Үстіңгі бетін алып тастап. Жайлап алсаңыз да болады. Бұл әрине өзіміздің таңғаста өзіміздің көңіл күйімізді көтереді. Ал мюсли әдемілік үшін бе? Мюсли де бұл дәм үшін, және де бұлай міне бетіне себеп қойсақ та болады. Расымен де бүгінгі таңғасымыз кішкентай балаларға бір ұнататын таңғас болып тұр. Өте жақсы дейді, себебі әр бала тәттіні жақсы көреді. Сол себепті... Ильяс, бәрекелді. Жаңа жоғарда дұрыс айтып өттіңіз, таңғасымыз ерекше болды, дәмді, әдемі. Ал әдемі... Әдемілігі мінекей Эльдарға қошемет көрсету керек. Қымбат көрермендер, егер де дәл осы таңғасты дәмін көргілеріңіз келсе, үйде қайталап жасап көріңіздер. Менің ойымша көңілдеріңізден шығатын сияқты. Ас болсын. Бейнелеу өнерінің тұнығынан нәр алып, еңбегімен ізденісі, талабымен таланты, тәрбиесімен кішіпейілдігі бір бойынан табылатын суретшінің бірі Шаттық Батан. Жастайынан осы құдіретті өнерге қызыққан ол шеберлігін шыңдау мақсатында Алматыға оқуға келеді. Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында талай таланттың томағасын сыпырған тәжірибелі мамандар Шаттықтың қарым қабілетін байқап, бағыт-бағдар береді. Ары қарай Шаттық өнер әлеміне нық қадам басады. Әрқандай іспен айланысу үшін, әрқандай мамандықпен айланысу үшін сенім бірінші орында. Сенім керек. Өзіңнің ішкі күшіңе сену керексің, өзіңнің сол алдыңа қойған арман мақсатыңды орындай алатыныңа сену керексің. Бұл өте маңызды. Жол ортадан ештеңеге қағылып соғылмай, сол өзіңе алдыңа қойған мақсатқа жету үшін ұмтыла беру, сенім сол алып шығады деп ойлаймын. Өнер иесінің шеберханасындағы қай суретін алып қарасаңыз да, сырға толы табиғатпен үндес. Автордың қылғаламынан жүрек құлын шертіп шыққан әр картинасы перзентісінде, оны суреттері жайында тебірене айтқан әр сөзінен аңғарасыз.
Шаттық батан туындыларының басты тақырыбы туған өлкенің табиғаты, қазақ халқының өмірі мен тұрмысы, салт-дәстүрі. Мен өзімнің ішкі менің көңіл күйіме байланысты. Өзімнің қалай көрім картиналарымда солай бейнелеуге тырысам. Мысалы, енді жалпымыз ортақ табиғатты көре аламыз, ағаш бар, су бар, тау бар, ал суретшінің ерекшелігі сонда, суретші ол өзінің ерекшелігі мен өзінің бір адамдарға ұқсамайтын несімен, түстерімен көреді. Соны бейнелейді. Соны бір басқа шағырынан, бір қарапайым адамдарға көрінбейтін тұстарын көрсеткісі келеді. Әдемілігін одамарман асырғысы келеді. Ол картиналарда жауап беріліп көрініп тұрады, егер бажайлап қараған адамға. Бейнелеу өнері түсіндіруді қажет етпейтін, көзбен көріп, ішпен білетін өнердің бір түрі екені белгілі. Бұл құдіретті өнерді әркім өзінің дүние танымы тұрғысынан әрқилы қабылдайды. Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Шаттық жыл сайын елімізде өтетін түрлі көрмелерге қатысады. Оның келін әжеммен бірге Көктөбе, Қаратал сынды картиналары көпшіліктің зор ықыласына бөленген. Суретші деген енді өз заманның айнасы деп айтуға болады. Мысалы, тек қана суретші емес, жалпы өнер адамдар, жалпы осы заманда, осы заманға әсер етсем, осы заманға өзімнің ішкі жауабымды берсем деген адамдардың бәрі өз заманның айнасы. Осы заманымызға келгенімізге, кеткенімізге жауап беру керек деп ойлаймын. Жеке өз пікірім. Келесі ұрпақ бізден кейінгілер көру керек біз не істегенімізді. Суретші ретінде, ақын жазушы ретінде, әлде ғалым ретінде, әрқандай саланың үздігі адам ретінде бізді көру керек. Суретшінің басты мақсаты алдыңғы буын ағалардың ізін жалғап, бейнелеу өнерінің биік шыңын бағындыру, өз қолтаңбасын қалдырып, әлем мойындайтын картиналарды өмірге алып келу. Осы қазір енді осы өнерде осы қазанда қайнап жатқаннан кейін, ол әуел баста қойылып қойған арман, мақсат осы бейнелеу өнерінде мүмкіндігім жеткенше, адамым жеткенше, атымның басы қай жерге барғанша бар күшіммен жұмыс істесем, өзімнің ішкі күшімді дәлелдесем деймін. Өйткені біздің жоғары буын, үлкен буын көптеген ағаларымыз, енді кәсіби адамдар көбінесе жақсы түсінеді ғой, бір-бірінің не істеген, қай жерге дейін істеген. Сол кісілерден қарап, шабыт ала отырып бір жағынан тіпті де шамам жеткенше жоғары биіктерге қол созсам деп ойлаймын. Отандық туризмді дамыту мақсатында елімізде кеттік Қазақстан жобасы қолға алынды. Дәл осы жобаны Әлмәди Қанатұлымен бірге талқылаймыз. Әлмәди, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Сіз жобаның жетекшісіз. Жалпы кеттік Қазақстан жобасының міндеті мен мақсаты жайлы айта кетсеңіз. Біріншіден біздің жобамыз сол туризм туралы. Біз ішкі туризмді Қазақстанда дамытып жатырмыз. Енді өзіңіз білесіз, осы уақытта біздің мемлекетіміз туризмді қорқынды дамуда. Енді біз соны қолға алып, студенттермен біріктіріп, бірге болып, сол фирмамызды аштық. Кеттік Қазақстан деп атандық. Тамаша. Енді жоба аясында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Қазіргі уақытта біз біріншіден базамызды толтырып жатырмыз. Өйткені қысты күні өздеріңіз білесіз, ол ең біздің пик кезіміз ол. Біріншіден өйткені ол таудың шыңдары өте керемет әдемі болады. Сол адамдарды біздің адам халқымызды жинап, біріктіріп. Серуен дейсіздер ғой. Серуен дейміз. Ал маман ретінде осы еліміздің ішкі туризміне қандай баға бересіз? Шынды айтса, мен ешқандай баға бере алмаймын. Өйткені біз енді біздің халқымыз, біздің Қазақстан еліміз енді үйреніп келе жатыр ғой. Үйреніп келе жатыр ғой. Енді қолға алып дейсіз ғой. Енді алып, енді соны алдыға жылжытып, біз осы кеттік Қазақстан проекті ашып, соны осы арада жұмыс істеп жатырмыз туризм ретінде. Енді пайыздық көрсеткіштермен айтар болсақ, ел ішін аралайтын азаматтар көп па қазіргі таңда? Қазіргі уақытта иә. Өйткені олар біліп, біздің немізді қарап, проектларымыздың табиғатымызды көріп, қызығып, бізбен шығып жатыр. Еліміздің қай өңірі осы өңірінде ішкі туризм жақсы дамыған? Қай өңірінде?
Бурабайға жиі барып тұрамыз. Жоқ, Бурабайға емес, ол көбінесе біздің тауларымыз. Көбінесе тауларды қамтисыздар ғой. Яғни Алматының Шымбұлағы бар, Медеу бар. Медеу, Букреева шыны, потом Три брата деген шыны, үш ағайындылар. Және де Көкжайлау. Өте керемет жер. Енді ел ішінде саяхаттарынша шетелге барған жақсы, бірдей ақша кетеді деп жатады. Yeah. Дегенмен ішкі туризмнің сапасы нашар, сервис жоқ деп жатады. Yeah. Осы мәселен қалай шешіп жатсыздар? Енді сол үшін біз өзімізді фирмамызды ашып, сол арада жұмыс істеп жатырмыз. Ішкі туризмізді дамыт үшін. Жасар Мәди, студиямызға келіп, қажет ақпарат бергеніңізге рахмет. Күніңізге сәттілік тілейміз. Сізге де көп рахмет. Қазіргі таңда әрбір адам өзін-өзі қорғау тәсілдерін жақсы білуі керек. Тіпті каратэ, таэквондо сияқты спорт түрлерін де меңгергеніңіз жөн. Ал спортты меңгеруге уақыт тапшы десеңіз, өзін-өзі қорғау тәсілдерін жаңа күн бағдарламасынан үйреніңіз.
Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен, Нұраддин Садық, Годжиру каратэнің қорғаныс тәсілдерін көрсетеміз. Сіздермен бірге менің шәкіртім Дізімов Нұрасыл, Годжиру каратэден әлем кубогының күміс жүлдегері. Бірінші қорғаныс тәсілім. Бұл өте қарапайым. Әдетте көшеде кездескен кезде бірінші соққы адамның бетіне бағытталады. Бетке соққы бағытталған сәтте қойылатын блок аги уке деп аталады. Одан кейінгі сізді қарымта шабы болыңыз. Екінші жақпен көрсетеміз. Яқын шабы болды. Әдетте адамның әдеті бірінші соққы жасалған қол кері қайтпайынша екінші қол жұмсалмайды. Сол сәтті сіз пайдаланып қалуыңыз керек. Годжиру каратэ бұл бірінші ең әлемдегі ең қауіпті спорттың түрі, яғни жекпе-жектің түрі. Сондықтан бұл жерде көбіне адам өміріне қауіпі зор соққылар бағытталады, яғни көзге, тамаққа әрі қарай жалғастыруға болады. Көшедегі көп жасалатын соққының бірі аяқпен жасалады. Оның ең бірінші несі, ең қарапайым тәсілі ішке көбіне жалғасы. Ұрғаннан кейін артына өтіп кетіп желкесіне соққы жасауға болады. Бұл мына қорғаныс тәсілінің аты гедамварай деп аталады. Бұның келесі тәсілі бар. Тағы осылай ішке тепкен жағдайда мынау харайуке деген блоктың түрі бағана көрсеткендей көзге, тамаққа соққы бағыттау немесе кеудеге соққы бағыттап ары қарай қарсыластың қолын тағы да басқа қайыру тәсілдерін жасауға болады. Ұстады бір қадам жасап тамаққа немесе көзге соққы бағыттау арқылы міндетті түрде қарсыластың қолын ұстау керек. Ең бұл қол сізге керек. Бұл кетпес үшін, тыпыр еткізбес үшін басып қолын ауырту әдісін немесе соққы жасап кетіп қалуыңызға болады. Годжиру каратэнің ерекшелігі бұл көшеге бейімделгендіктен бұл жерде аунап жатуды көздемейді. Келесі тәсілі қорғаныс тәсілінің бірі қарсылас әдетте сізді қолдан ұстап сүйрелеуге тырысады. Шабуыл жасаушы соған ниеттенген адам. Бұл жердегі ең қарапайым тәсіл мына қолдың ұстаған тәсілінің несін қарасаңыз траекториясын мына саусақ тартқан кезде ажырайтын деңгейде тұрады. Сондықтан сіз ұстаған кезде сәл отырасыз. Қолды тарттыңыз. Негізінен мына шикадачи деген отырыс каратэде. Аяқты артқа қарай отырасыз. Болды, ешқандай қиындығы жоқ. Тағы бір көрсетеміз. Көрсетші. Қол сізді шабуылда ұстап тұр. Сіз кішкене отырасыз да шынтақпен ұрасыз. Аяқты қойғаны кейін. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің көрсеткен әдіс тәсілдеріміз сіздердің кәделеріңізге жарайды деген үміттеміз. Әрине, әлбетте бұны жаратпасын деп тілейміз. Амандықта жүздескенше. Бағдарламаны хабар арнасынан ақпараттар қызметі жалғайды. Жаңалықтардан соң қайта жүздескенше. Құрметті көрермен, қазақтың поэзия әлеміне саяхатымыз ары қарай жалғасады. Дәл қазір тамаша жыр шумақтарын назарларыңызға ұсынамыз. Бір күйім бар, шертілмеген шертілген. Теңіз сенің терең емес көзіңнен. Таулар берік емес менің сертімнен. Гүлдер жұпар емес сенің сөзіңнен. Арманымнан биік емес аспанда. Ерніңнен тәтті емес жеміс түк. Жанарыңнан мөлдір емес бастаулар. Сағынышым бүкіл оттан ең ыстық. Жорылмаған түстерден де елессің. Маған сөзді дұрыс айтқан жоқ ешкім. Қайғысыздан даласызсың демессің, соңғы сәттен шарасызбын демеспін. Қайырлы таң, қазақ елі.
Ауыз қуысының қандай аурулары бар? Дертпен қалай күресу керек? Бұл тақырыпты студия мейманы стоматолог дәрігері Ерболат Бүріханмен бірге талқылаймыз. Қайырлы таң, Ербол, студиямызға қош келіп жатсыз. Қайырлы таң. Ауыз қуысының шырышты қабатты аурулары көп пе? Қазіргі таңда шырышты қабат бойынша 300-ден астам аурулар белгіленген. Сондықтан да бұл өте бір үлкен бір ғылым десе де болады. Ауыз қуысының шырышты қабаты. Енді бұны айта кететін болсақ, өте түрі көп. Бұл вирустық, бактериялық, саңырауқұлақтың кесірінен болатын, және аллергиялық аурулар, және тағысын тағы. Бұл дерттің пайда болу себептері жайлы айта кетсеңіз? Жалпы себептерді бұлай жүйелеп бөлетін болсақ, ішкі және сыртқы себептер. Және жалпы және жергілікті себептер. Ішкі және сыртқы деп айтқанымыз, сыртқы себептерге сырттан біздің қоршаған ортамыздың вирусты аурулардың әсері, немесе тағы басқа аурулардың сырттан келетін патогендер. Ал ішкі дегеніміз өзіміздің иммунитетіміздің төмендеп, өзіміздің жасушаларымыз, өзіміздің ағзамыздың дұрыс жұмыс жасамауын кесірінен болатын, мысалға аллергиялық реакциялар, аутоиммундық аллергиялық аурулар деген сияқты, бұл ішкі себептерге жатады. Ал енді жалпы жергілікті себептерге, жергілікті бұл ауыз қуысының ошақты инфекциялар кезінде болатын аурулар, сол ауыз қуысында ғана көрінеді. Тісте болуы мүмкін, немесе тілде көрініс беруі мүмкін, ерінде болуы мүмкін, бұл таңдайда берілуі мүмкін, сілекей бездерінің қабынулары болуы мүмкін, ойылулары болуы мүмкін. Ал жалпы себептерге біздің мүшелеріміздің дұрыс жұмыс жасамауының арқасында ауыз қуысындағы сол аурудың көрінісі белгі беріп тұрады ғой. Белгі беріп тұр. Енді дертке шалдықпас үшін қалай күресу керек? Енді бізде бір үлкен нәрсе бар. Бұл енді оқытаудың екі күші бар сияқты. Бұл науқастың кінәсі болуы мүмкін, бұл дәрігердің де кінәсі болуы мүмкін. Науқастың кінәсі ол дер кезінде көрсетілмеу, сағалыққа өзінің денсаулығына уақытылы бармайды. Ал енді стоматолог дәрігерлеріміздің енді барлығына айта алмаймыз, және мен үлкен ғалым академиктердің атынан сөйлей алмаймын, бірақ та осы стоматология саласында осы көп стоматологтар ауыз қуысының шырышты қабатымен көп жұмыс жасай бермейді. Сондықтан да бұны егер білмейтін стоматолог болса, онда шырышты қабат маманына жібергені дұрыс. Ал науқас өзінің тәсілімен емделмей, бірден стоматолог дәрігерге барған дұрыс. Себебі бір ауруды емдеймін деп, басқа дәрілер пайдаланып, екінші ауруды тауып алуы мүмкін. Дерт пайда болу себептер жайлы айта кетсеңіз? Дерттің пайда болу себептері бұл негізінде ағзаның иммундық жүйесі. Яғни біз кез келген ауруға қарсы тұратын дүние ағзамызда ол иммунитет. Иммунитеттің әлсіреуі ол кез келген ауруға бейімділік. Және де осы аурудың себептеріне бұл генетикалық фактор да бар. Біздің қоршаған ортамызда бар. Және де мынау дұрыс. Бұл ауру тұқым қуалайды ма? Бұл тұқым қуалаған кезде былай. Егер де қазір ең дамыған аурулар жайлы айтайыншы, қазір көп кездесетін. Бұл стоматиттер, бұл вирусты жаңа герпестер, яғни қазақта оны ұшық дейді. Осы өте көп тараған. Оны тағы да жұқтыруға да болады. Оны жұқтыруға болады. Және мынау аналар босанған кезде, егер өзінің денесінде сол вирустық инфекция болатын болса, ол міндетті түрде баласында сол вирустың антиденелері болады. Енді дерт асқынса қалай емделген дұрыс? Енді барынша асқындырмау отырысу керек, ол бірінші. Екіншіден асқынса бірден маманға, өздігінен ем алуға біз ешқашан кеңес бермейміз. Өйткені ол шырышты қабат, бұл басқа терілерге қарағанда бұл сезімтал қабат. Және де бұл жерде көптеген ағзалар, бездер орналасқан. Сондықтан да бірден маманға жүгінгені дұрыс. Бірақ та бізде қазір ғаламтор арқылы бүкіл ақпараттарды алып, сол ақпараттар бойынша емделіп жатып, мысалы емделіп жатады. Артық қыламыз деп тыртық қылып жатамыз. Бір мысал бар, айта кететін болсақ, бұл науқастың салғырттығы десек те болады. Бізде бір науқас болды. Ол кісі ауыз қуысындағы протездің дұрыс емес болуынан, қарапайым протездің дұрыс емес болуынан жарақаттана берген. Сол жарақатпен 10 жыл шыдап жүріп, ақыр соңында онкологиялық ауруға бірақ шықты. Сондықтан бұл ойнайтын дүние емес, салғырт қарайтын дүние емес. Барынша ауыз қуысында таза ұстауға, гигиенаны сақтауға тырысу керек және де. Бәрекелді, Ерболат, студиямызға келіп, пайдалы ақпарат бергеніңізге рахмет. Күніңізге сәттілік тілейміз. Сіздерге де. Ал қымбат көрермендер, бағдарламаның бірінші бөлігін аяқтаймыз. Сөз кезегі әріптестерде.